Қазір еңбек етемін деген жанға тірлік көп. Тек шаруаның көзін тауып, сол бағытта талмай жұмыс істесе болғаны. Иә, мәселен, Жамбыл ауданы Шайқорық ауылының тұрғыны аядай жерге қияр егіп, тірліктің көзін тауып, 30 адамды жұмыспен қамтып отырған жайы бар. Еңбек адамымен әріптесім Гүлзат Сейдуллақызы тілдесіп қайтқан еді. Сюжет көрейікші. Равшан Мамедов Шайқорық ауылының тұрғыны. Ол 15 жылдан бері бақша дақылдарын егумен айналысады. Ерте көктемнен бастап жер жыртып, ала жаздай нәпақасын жер анадан жинайтын нағыз еңбек адамы. 74 жылдан бері тұрамыз осы жерде. Мына поле егіп атырмын. Уже 15 жылдан көп болды егіп атырмын поле. Бадыран егіп атырмын. Пленочный егіттім. Сос шандини. 35-40 тонна беріп атыр тоннасы. Әдемі жасы сорт, голландский сорт ол. Егістік алқабына жергілікті Шайқорық ауылының тұрғындары тартылған. Шаруаның айтуынша, биыл егістік алқабында өнім бітік шыққан, гектарына 3,5-4 тонна өнім беруде. Иә, шаруаның сөзінше мұнда 30 адам маусымдық жұмысқа тартылған. Олар қиярды күнделікті жинайды. Ал шаруашылық иесі дақылдың біразын Тараздағы сауда орындарына сатып, қалған бөлігін үйінен ашқан шағын цехта тұздап, қысқа сақтайтын банка жабады. Мұнда 30 адамнан құралған жұмысшы топ қызу еңбектенуде. Цех аштым. Үшеде қиярды обработка жуып батырмыз, күнде 1,5 мың банка, 1,300 банка жауап атырмын. Мына оборудование 5 жыл болды, кредит алған. 22 миллионға алып қойдым. Мына бәрісінің закаткаларының, мына барысының печкасының бәрісінің 22 миллионға алып қойдым. Осылайша үйде отырып ақ, таза еңбектің арқасында тұрмысын тіктеп жүрген жандар бар. Олардың адал еңбегі барша тұрғындарға үлгі болары сөзсіз. Гүлзат Сейдуллақызы, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.